Қостанайда 120 отбасы жаңа пәтер кілтіне ие болды. Олардың дені зейнеткерлер, мүгедектер, ата-ана қамқорлығынсыз қалғандар мен көп балалы отбасылар. Қоныс тойын тойлаушылардың бір қатарына қала әкімі Қайрат Ахметов пәтер кілтін өз қолымен табыс етті. Салтанатты жағдайға куә болған тілшіміздің репортажы. Көптен күткен баспаналарына қол жеткізген жандардың қуанышында шек жоқ. Солардың бірі көппалалы Сәрсенбайтар отбасы. Берік пен Динараның 5 баласы бар. Үлкені 13-те болса, кенжесі 1 жаста. Елмелі-сүйелмелі сол кішкентайлармен 10 жылдан астам пәтер жағалап келген. Енді оның бәрі артта қалды. Әзірге жалға берілген 3 бөлмелі пәтердің төлеме ақысы да көңілдерінен шығады. Ай сайын біз 10 мыңға жетпей төлеп отырамыз. Және бұл келісім шарты 5 жыл сайын ұзартып жаңартып отырамыз. Бұл бағдарлама бізге мысалы, біз енді бұрынғыдай 70-80 мың төлемейміз, бізге бұл өте қолайлы. Балаларының қуанышын бөлісуге келген Бәтиме әжейдің де көңілі толқулы. Еліміз тыныш болып, осындай көп балалары отбасы үй ала берсе, мен соларға қуанамын. Осы қуанышқа жеткеніме Құдайға шүкір, тоба деймін. Алдағы бір-екі айда ондай қуанышты сәттерге әлі талай куә боламыз. Биыл Қостанайда көпбалалы отбасылар үшін қолданыстағы үйлерден 22 пәтер сатып алу көзделіп отыр. Оның сыртында жыл аяғына дейін нұрлы жер бағдарламасы бойынша көпқабатты тағы 3 үй тапсырылады. Ол пәтерлерде кезекте тұрған тұрмыс жағдайлары төмен отбасыларға бөлінеді. Социально уязвимых категорий. Облыс орталығында баспана кезегінде тұрғандардың саны 12 мыңға жуық. Олардың 180-і көпбалалы отбасы. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, хабар, Қостанай облысы.